Егер мен Қазақстан парламентіне депутат болсам, қаратпа сөз. Сабағымыздың мақсаты сіздерге қаратпа сөз туралы білімдеріңізді толықтыруға мүмкіндік туғызу, өз бетімен жұмыс жасау арқылы теориялық ойлауды, сөйлеу тілін дамыту. Сіздерді ұйымшылдыққа, достыққа, адамгершілікке тәрбиелеу. Қаратпа сөз. Сөйлегенде біреудің назарын аудару үшін қолданылатын сөздер болады. Ондай сөздерді қаратпа сөз дейді. Қаратпа сөз үтір арқылы ажыратылады. Қаратпа сөздер қатарына туыстық қатынасты білдіретін адамдардың аттары, әлеуметтік мәртебені білдіретін қызмет атаулары, көпшілік қауымға арналған халайық, жұртым, әріптестер, ханымдар деген сөздер жатады. Қаратпа сөз, егер сөйлемнің соңында келсе, алдымен өтір қойылады. Мысалы, табиғатты қорғауға үлес қос, бақыт. Яғни бақыт бұл сөйлемде адамның атауы үлес қос, яғни бақытты өзіне қарату мақсатында айтылды. Сондықтан осы сөйлемнің арасында өтір қойылды. Естеріңізге сақтаңыздар. Қаратпа сөз сөйлемнің басында келсе, одан кейін өтір белгісі қойылады. Қаратпа сөз сөйлемнің ортасында келсе, екі жағынан өтір қойылады. Қаратпа сөз сөйлемнің соңында келсе, алдынан өтір қойылады. Енді біздің келесі тақырыбымыз Қазақстан Республикасы парламентінің құзыреті қандай? Яғни, егер мен Қазақстан Республикасына парламентіне депутат болсам деген тақырыпта бізде лексикалық. Енді осы өздеріңіз білесіздер, қандай құзыретті Қазақстан Республикасының парламентінде қандай құзырет бар? Яғни парламент Қазақстан Республикасының заң шығару қызметін жүзеге асыратын республиканың ең жоғарғы өкілетті органы. Парламенттің өкілеттілігі оның бірінші сессиясы ашылған сәттен басталып, жаңадан сайланған парламенттің бірінші сессиясы жұмысқа кіріскен кезден аяқталады. Парламенттің өкілеттілігі Конституцияда көзделген реттер мен тәртіптер бойынша мерзімнен бұрын тоқталуы мүмкін. Парламенттің ұйымдастырылуы мен қызметі, оның депутаттарының құқықтық жағдайы конституциялық заңмен белгіленеді. Бұл біздің ата заңымыздың 49-шы бабында осылай көрсетілген. Яғни еліміздің еркіндігі біздің ата заңымыз. Бұл Қазақстан Республикасының конституциясы, яғни Қазақстан халқының құқығын қорғайтын заң. Келесі тапсырма, егер мен Қазақстан парламентіне депутат болсам деген тақырыпта өз ойларыңызды жазыңыздар. Тапсырмалар. Көп нүктенің орнына тиісті қосымшалар мен толықтырыңыз. Мысалы, ұлы іс отанға деген сүйіспеншіліктің, халыққа деген құрметтің осы екеу үшін еңбек пен ерліктен туады. Үлгі берілді, сол арқылы сіздер өздеріңіз ары қарай жұмысты жалғастырасыздар. Мына сөздерден туынды зат есім жасаңыздар. Келесі тапсырма осылай берілген. Енді үлгі бойынша ой, берілген сөзде шыл, кім. Екеу түбір қосымшаларын қоссақ, ой шыл, яғни кім деген сұраққа жауап береді. Астында берілген сөздерді осы тәртіппен жасаймыз. Сабақты қорытындылау мақсатында сіздерге тестік жұмыстар тапсырылған. Соны орындайсыздар дәптерлеріңізге. Үй тапсырмасы бойынша көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойыңыз. Қазақстан Республикасының президенттік басқару нысанындағы көп нүкте мемлекет, яғни қажетті сөздерді қоясыздар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Егер мен Қазақстан парламентіне депутат болсам, қаратпа сөз.